Әлемді дүрліктірген коронавирус пандемиясынан сақтану мақсатында елімізде төтенше жағдай жарияланды. Осыған байланысты мемлекет башысы халыққа үндеу жолдады. Бүкіл халықты жұдырықтай жұмылуға, сабыр сақтауға шақырамын. Бұл күрделі жағдайды бәріміз бірге еңсереміз деп сенемін. Халқымыз аман, жұртымыз тыныш болсын. Біз біргеміз. Қыстау қилы заманда, не болмаған байтақ даламда, тарихтағы талай боранда, мың жанып мың өшкенбіз. Қашан от пен суға түспедік, бақыт үшін бәрін істедік, бірлігіміз бойға күш беріп, сан сынақты кешкенбіз. Күлтегіміз қаған білгеміз, құламаған еміз мүлдеміз, көк аспан мен көк ту астында күн сөгенше біргеміз. Қазақ бері кіргеміз, құламаған еміз мүлдеміз, әлі бізде алар расу көп, бәрімізде біргеміз. Әлі бізде алар расу көп, бәрімізде біргеміз. Аштықтан да өттік жылламай, бәйтерек боп бейік сұламай, майыз бадық сынбадық. Сынақ себеп емес кейуге, тек тазалық болса пейілде, қою қара түннен кейінде таң атады нұрлан. Күлтегіміз қаған білгеміз, құламаған еміз мүлдеміз, көк аспан мен көк ту астында күн сөнгенше біргеміз. Қаран қазақ бері кіргеміз,